Есімім Қарсыбаев Аят Бектөре болады. Осы құс фабрикасының Ақдала Агро компаниясының жетекші директоры болам. Біздің компаниямыз 2018 жылдан бастап құс шаруашылығымен айналысуға бел буған компания. 2020 жылы, 2021 жылдары Аграрлық несиелік корпорациясынан біз алған несиеміз бар, жеңілдетілген, ол мемлекеттік бағдарламамен. Аграрлық кредит корпорациядан алынған несиемізге сол италиялық, яғни европалық құрал жабдықтарды алып жатырмыз. Құрылысымыз жүріп жатқан уақытта 2022 жылы қаңтар айынан бастап өнім шығара бастадық біз. Ол өніммен біз орталық Қазақстанды, яғни Астана қаласы, Ақмола облысы, Қарағанды облысы, Солтүстік Қазақстан облысы, Павлодар облыстарын қамтамасыз етіп отырмыз. Бабатай ауылдық округінде 40 құс базасын, яғни құс фермасын салуға, Жібек жолы ауылдық округінде сою алаңы мен сақтау қоймалары бізде жоспарланған. Оның бәрі 24 жылы, яғни барлық өндірістік күшке ие болған кезінде 100 мың тонна жылына ет өндіруге қауқарлы боламыз. Қазіргі уақытта бізде 6 мың тонна жылына өндіріп жатқан өніміміз. Одан бөлек қазан айында қазіргі құрылыс барысы аяқталып жатқан 6 құс фермамыз бар. Яғни 9 құс фермасымен біз осы жылдың аяғына дейін өнімімізді еселеп арттырамыз деген жоспарларымыз бар.